Аймақта еріктілер жылы қорытындыланды. Волонтерлар өмір белгісі атты салтанатты шарада бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, мұқтаж жандарға көмек қолын созған сыр белсенділердің еңбегі еленіп, марапатталды. Бүгінгі күні облыста 1000-нан аса ерікті тіркелген. Олар жыл көлемінде 7 негізгі бағыт бойынша қызмет етті. Әсіресе төтенше жағдай кезінде арнайы медициналық мекемелерге мұқтаж жандарға ұдайы жәрдемдесіп, ел алғысына бөленді. Еріктілер жылының қорытынды шарасында оларға облыс әкімінің алғыс хаты табысталып, 7 еріктіге жыл волонтері облыстық сыйлығы табысталды. Атап айтқанда, білім номинациясымен Талғат Меңдібай, саулық номинациясымен Нарбота Серәлі, сабақтастық номинациясымен Ақпаян Бүркітбай, таза әлем номинациясымен Ақбота Стаева, қамқор номинациясымен Рауан Омарова, үміт номинациясымен Салтанат Сауапова және асыл мұра номинациясына Аружан Әбдіражан лайық деп танылды. Сондай-ақ волонтерлік қызметті дамытуға қосқан үлесі үшін тағы 3 белсенді марапатталды. Арал еріктілер тобы карантин болып жатқанда, Мақтаралда суға кетіп жатқанда ешқандай қарап қалған жоқ, қолынан келген бар көмегін аямай осы уақытқа дейін халықтан продукты және гигиеналық заттар жинап беріп, оған байланысты мысалы ауданымызда 7500 маскіні өсі Арал жастолқын еріктілер тобы таратып берген болатын, және де алдағы уақыттарда бұл шара тоқтап қалмайды, өзін жалғасын таба береді. Қазақстан тарихқа өте бай болғандықтан, бірақ сол тарихтың құндылығын көбісі білмейді. Сол құндылықты адамдарға жеткізу мен басты мақсатым болған. Яғни біз асыл мұра бойынша, қыздарда бойынша барлық ескерткіштерге бардық, музейлерге бардық, сол мониторинг жүргіздік. Содан кейін мониторингтен кейін агитация, яғни социальные сети болады, интернет желілері арқылы біз агитация жүргіздік.